28 қыркүйек қазақ көркем сөзінің көкжиегін кеңейткен, аспанын биіктеткен қаламгер Оралхан Бөкейдің туған күні. Туған өлкесі Әсем Алтайдың, Асқақ Алтайдың жыршысы, жазушы Оралхан Бөкей көзі тірі болса 75 жасқа толар еді. Жазушының мерейтойы қарсаңында Пушкин атында кітапханада Өр Алтайдың кербез жыршысы атты әдеби музыкалық кеш өтті. Басқосуға студенттер, оқушылар, мұғалімдер және мәдениет қызметкерлері келді. Қонақтар назарына жазушының әр жылдары жарық көрген кітаптарымен қатар өткен ғасырдың 60-70 жылдарында республикалық басылым беттерінде жарық көрген мақалалары топтастырылған әдебиеттер көрмесі ұсынылды. Оралханның таланты, артына қалдырған өшпес мұрасы, отбасы туралы жазушыны бала кезінен білетін жерлесі, ақын, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Раисова Бақытжан естеліктерімен бөлісті. Оралхан Бөкей атындағы лицей оқушылары Дастанұлы Мағжан мен Дәулетханова Адина жазушы шығармашылығынан шағын қойылым ұсынса, осы әңгіме желісімен жазылған «Жүрек назы» әнін мектептің ұстазы Дауытбекова Назерке орындады. Оралхан Бөкей шығармалары бүгін туған жердің табиғатын қастерлеуді, келі мекенді құрметтеуді, туған табиғатпен бірге болуды үндеп, елбасының болашаққа бағдар, рухани жаңғыру мақаласындағы туған жер бағдарламасымен астасып жатыр. Жылдар өтсе де, қоғам өзгерсе де, жазушының кітаптары оқырман назарында. Ендеше, Оралхан Бөкей шығармаларын бірге оқиық, ағайын.